Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Ақым сағаты тапшыруының шираттағы шығарылышы. Бүгін студиябызның қунағы Нәжип Диханов есімдегі Қазан дәулет консерваториясы профессоры, дирижер, педагог, Татарстанның атқазанған сәнғәт үшліклісі Сағит Хабибуллин. Сағит абай, исәнмесез. Сағит абай, мен енді сіз 50 жылдан артық татар музыка сәнғәтін үйренесіз. Татар музыка сәнғәті юнәлішінде ішләуші еш білгішілер қадырларыны әзірлейсіз. Біз міне, жылдан-жыл біздің юғары сәнғәті біз нешіктір түссізлене бара, осқат әгәрі деп те сөйлейбіз соңғы жылларда. Себеп нәрседе? Менімше олай деп әйтмәсі деймін, осқат таба түсе деп. Білесіз ме? Заман бетінар өзгәріліп тұра. Меңа қолса, мәселен, біздің татар сәнғәтінде бигіректе түвен түшу істірады. А классикаға кірсек, ол, менімше, өсе. Шыңа көрі сіздің сұрауға жауапны мен екіштірлік әйтірейім. Меңа қолса, біз қазір яңа юлға, яңа юнәлішке көштік. Советлар Союзы біткестін, әлбетті, шындай нендер бір қиын еллар болды. Көшіршірі еллардың. Көшіршірі. Ол бүтін жерде де бұл ауыл, ижат кішілерінде бейгерек де. Шыма көрі, қазір бізді тігі нәсәшесін келес ұны үшілі. Әлбетті, біздің ұқу ертінде өзгәршілер көп болды. Анда оңай яқларда бар, қам дискер яқларда бар. Оңай яқлардан әйтерейм, нихайят, мені шул 89-шы елда консерваторияда татар музыкасы факультеті қам кафедрасы ашылды. Ол совет бақытында әлі бұлыр деп ойлағанда ең. Ондай деп әйтсен, ол ойыны фикіріне әйтірләрі есін националист, милләтшілік деп әйтірләрі ең. Ха, қазір консерватория кірсен, онда гармонда яңғыры, құрайда яңғыры, думбырада яңғыры, мүнәжетті әсілілер барсы да бар, Аллаға шықыр. Яғни бұл көшіш шырлары, өзгәртіп құру шырлары консерватория үшін, мұна бұл милли юнәлішке бұрылырға бір әтергіш болды деп айта аласыз ма? Әлбетті. Әлі тағы бары кафедра татарского традиционного исполнительства, милли башқару ұсталығы кафедра. Онда яңа факультет, оның бірінші жетекшісі Сәйіт Загидович Ярулин. Оннан саған ол үшін меңа құштылар үшілерге Рубин Кабирович. Мұна онда бары біздің народное пение дейбізі, халық шажырлау ұсталығы. Біз бит академик юнәлістен барабыз. Опера жүрсісі, камера жүрсісі, филармонияда ішлей тұрған жүрсілер емі. А эстрада хам халық шажырлау ол бит башқарақ азырақ. Міне ол юнәліш бары. Анарсын түрлі халық ойын қараларында башқару ұсталығы. Міне шул вақытта біздің консерваторияда барлыққа келді татарика деген оркестр, ол татар музыкасын башқаратырған оркестр, милли ойын қаралары білен біргәлі. Шулай тіріп, Аллаға шүкір, міне бұл юнәліш өсіп кете башлады, ләкін ол шақта бізге хүкіметі біз ердем ете тұрған. А қазір яңа стандартлар келді, біз бит Мәскөге бұл сынабыз енді. Анда айтәлер, әгер де сіздің керек екен, өзіңіздің ижатығызды үйренірге... Милли ижатына. Милли. Муниципалитет деген түгінде, мұна сізден құт... Рахим етігіз, өз ақшағызға үшілігіз. Айе. Ол, мұна, біз тілләр үйрену программысы бар, бізге ол яқтадай бек көп ердем ететірғаны бізі хүкіміз. А қазір ол бітті. Көресің, кризис болды мейінде, ләкен қызғанышқа қаршы, мұна, бұл яқтан... Мұна кереге әлбетті хүкіметінің ұл үшіне ташламасыннар еді. Мұна біз бет юғары сәнғәт дегенде, ең бірі ширата көз алдында тұтабыз классик музыканы, композиторлар әсерлерін шылай бетінде. Мұна танылған композиторыбыз біздің Резда Хиярова өзінің бір шығышында, біздің сәхнелерді юғары сәнғәт әсерлері жетерлік көлемді яңғырай, әмәләкен оларға пропаганда жетмейді білдірген еді. Неше көлесіз? Ну, мен бұл фикір білен бік риза. Ләкін, білесіз мі, нешек деп әйтерге, пропаганда жетір иді, ләкін әсерлерінің башқару
хазыр эстрадада мына классик музыкалар олай көп деп айтмас едим мен. Мына санап карыйга эле опера театрында биздин нерсе бар хазыр? Шүрәле, шагыр мәхәббәте. И Алтын Урда. Шу. Ул бит биздин татар милли классик әсәрләребез үзебезнең ул әсбит. Ну, Җәлил тагы операсы бар әле. Алар бик сирәк булалар, әлбәттә. Моның турында инде сөйләшүләр күп булды. Минемчә, ниндидер үзгәреш булырды дип өмет итеп торабыз. Ә инде симфоник әсәрләргә карасак, башта менә яңа җитәкче килгәчтен аны бик сүктеләр инде син татар әсәрләрен башкармыйсың дип. Аллага шөкер, менә инде 3-нче ел хәзер Мирас дигән бик зур яхшы фестиваль татар музыкасының оештырылды. И хәзер анда татар музыкасы Аллага шөкер бик күп башкарыла башладылар. Халык, беләсезме, менә элекке вакытта татар музыкасы композиторының инде концерттары булса, залда кеше була, ләкин шыгырым түгел. Ә хәзер басып торырга урын юк. Димәк, халык сусаган? Сусаган. Менә шул вакытта бит без югары сәнгать дигәндә, Сәгыйт абый тәрбия мәсьәләсен, эстетик тәрбия мәсьәләсен бәлки безгә балалар бакчасыннан ук башларга кирәктер. Бүген көндә без менә тамашачы халык аз йөри дип әйтәбез, аңа җирлек тә бар шулай бит. Безнең менә мәктәпкәчә учреждениеләрдә бу эш тиешле дәрәҗәдә куелганмы? Безнең балалар бакчасында югары сәнгать әсәрләре бармы, яңгырыймы? Безнең анда кадрларыбыз җитәрлекме? Мәсәлән, мин үземнең укыганчыларны искә алганда мәктәптә безнең музыка дәресләре, җыр дәресләрендә бер кайчанда профессиональ рәвештә музыкантлар һөнәри яктан менә шушы юнәлештә эшләгән педагоглар укытмады. Бүген ничек бу хәл? Бүген бигдене начар дип әйтерим. Бездә шундый сүз бар, ана сөте белән керергә тиеш. Ана сөте белән нәрсә ул менә? Бишек җыры. Шуннан ук керә, халык җырлары. Ә инде балалар бакчасына керсәк, анда күбрәк менә хәзер заманча менә шул ук мультфильмнардан хәзерге папса дип әйтәме, шул эстрада музыкалар анда күбрәк башкаралар балалар бакчасында. Мәктәпләрдә җыр дәресләре кими башлады. Ни өчен? Менә бар безнең бары менә дигән педагогик университетның музыка факультеты. Кызганычка каршы ул хәзер бетеп бара. Менә бездә Казанда югары белемле музыкантларны әзерләү эш юнәлеш бар. Беренчесе менә музыка факультеты. Ул нинди һөнәрчеләр әзерлә? Ул әзерли мәктәптә музыка дәресләрен укытучыларны. Икенчесе досуговый дибез, ял итү, ул мәдәният институтында, клубларда, төрле үзешәннәрендә име. Икенчесе академик музыка консерватория. Менә ул шулай булган чакта бик әйбәт кенә барады. Хәзер бүтәнсе булганы бетте, яңа стандартлар күлде, бакалаврлар, магистрлар, мазарлар. Хәзер федераль университетта кирәкме? Имеш мәктәптә музыка укытучылар менә ул бик начар нәрсә ул. Алардан бит менә шул ук мәктәптә балалар бакчасында кем укытыр музыка дәресләрен? Эстетик тәрбияләү. Ул нәрсә хәзер бөтенләй онытыла башлады. Эстетик тәрбияләү ул бакчада, мәктәптә булырга тиеш. Класс сәгатьләре була торган. Без менә мәктәптә укыган чакта без җырлар өйрәнә торган идек, татар композиторларымы анда һәм башкалар өйрәнә торган идек. Хәзер ул юкка чыга башлады кызганычка каршы. Бик кызганыч. Менә без бүген көндә инде эстраданы сүгәбез, шулай бит. Папса дип әйтәбез, эстрада шүпләнде, шүп баскан бакча белән тиң дибез. Шул вакытта менә безнең балачактан мәктәп скамьяларыннан тәрбияли торган музыка факультетларының шундый аяныч хәлдә икәнен күрәбез. Әймә, бүгенге көндә без эстраданың сыйфат ягыннан дәрәҗәсен күтәрү мәсьәләсендә сүз чыкканда иң беренче сүз радио телевидениегә кайтып кала, мәдәният министрлыгына менә ничектер контрольдә тоту, нәрсәдер пропаганда юнәлешендә. Ә бит менә сез әйтеп киткән шул ук федераль университетның музыка факультеты, мәдәният һәм сәнгать институты, композиторлар берлеге, музыка училищелары, консерватория, алар бит менә шушы базарга дип әйтик кадрлар әзерләүче безнең уку йортлары. Алар үзләре менә бу уку йортлары дип әйтик, бу юнәлештә җаваплылыкны ни дәрәҗәдә сизәләр, аңлыйлар һәм борчылалар? Ну, миңа калса, мин болай дип әйтер идем. Эстрадада
мне башкарушылар на курасах, консерватория бетерген, жиршылар, олар бит ойрылып тұралар, олар оның бәрі, мне курағыза жүрегінер, хазыр бит сал кетіріп тұрмай. А хазыр бит узыщеннер көп шыға башлады. Мне шунда хитмет. Кімнің жырлысы келе, сол шығада жырлый. Кімнің музыка язасы келе, узы язас, узында яза, музыкасында яза, аранжировкасында шығада жырлый, хазыр, пожалуйста. А элик биталай тугылы, элик худсовет бары, жырны текшерелері, репертуарын текшерелері. А мне шунда сифат, ул мәдениет институтында бітірген жыршылар, оларның башқару ұсталығы жетерлік ярысы деп өлем мен. А мне хавескерлер ауылдан келе де жырлый, ақшасы болса, ол ақшасын төлей, афишасын шлей, билеттерін сата, пожалуйста, кел. Халінен ешік ұмайық қауызға тіргасын, Сағит абай. Мені... Түптен, мында не дейдір, түптен бұрылыш жасамыша, біз бұ темаға еллар бұй селеші бат ұтыралап, шылай бетінде. Ешік өзгәр тірге? Бар маңын бірәр шорасы? Әлбәтті, ол, әлік, ұрыслар әйті, что такое новое, забытый, старый дейбі, өйме? Яңа нәрсе, іске ұнытылған. Менімше, нешік, нендейдір формада болса да, худсовет ны қойтарыр емін. Бәлкі ол екінші түрлірек болыр. Әгер де сен, мәселен, концерт бересің екен, қойдадыр. Афиша шығарғансың екен, билеттер сатасың екен. Сен бит, кім біле, бәлкі сен террорист, біле нәрсе ашырсың. Кім біле аны, ғафу етесің. Демек, біз қорырға тиісті нәрселер сен жырлайсың. Аранжировкалары, ниндер бір, мен шундай бір орган бұларға тиісті механизмы болады. Әлбетті. Мәселен, бетінде мен қар уақытта шундай шағыштыру кетірге яратам. Юл еру, сен рулі артына, юл еру танықлығына оқымайша, сені рулге отырпмайды. Сен шығасың екен рулге отырып, сені штраф салар, сені бітіндей юл еруде машина ерту танықлығына мәхрум етеді. Міне, шундай ерақ система бәлке біздің сәхнеге де кірді кәдір. Шынки қазір сәхнеде қошақта шундай, міне мен қошақта нендір телеканалларымыз бар енді біздің әйме дәулетнікі түгіл. Онда біт әлден енді анекдотлар серилер. Ир кіші қатын-қызға кейініп, әлден әселер, сейлейлер, ол бит сәнғатның сиқары біле оғанда. Ну, нешік аны кімдір бит шығарған, кімдір язған, кімдір... Нәшіп, демек, мұнда оқша берген мұл ол нешіктір... Мен аны қорай алмай, мен аны сөндірем сұрас. Түгі керек маған бұзық, түгі нашар анекдотлар сейлеп, әйме. Мені истраданы шулар бұршылар, олар бұзалар, бұзалар деп айтырым. Мені сіз айтасыз, сіздің язмаларыңызда, интервьюыңызда таған бір фикірні ойыр бұзасым келе. Эстрадада халыққа ері бару дұрыс түгіл, бір адым алдан барыға керек дейсіз. Мені нешік аңларға, бір адым кім барыға тиіш алдан? Башқарушы, әлбетті. Мені дирижерлер, мені мен дирижерлерін әзірлейм. Дирижер мені бұл айттырып қолын сірке, ол бит нәрсе нинди тауыш болашағын әйтә. Міне, бұлай бұса қаты, бұлай бұса жұмшақ, әйме, эстрадада да шулай. Халық артынан барсаң, ол бит білесіз мі? Қазір, міне, мұндан бір-екі сәдәбіңі электрмеші шықтың мы? Ниндидір мұнда көбірек үскерек көтердің мы? Ысқарақ түшірдің мы мұнда? Әлі неде секірулер болды мы? Халық қызық етіп бара ол. Кәмит қарай. Кәмит. Ләкин ол бит сәнғат түгіл. Шуңа көре, мұна жер нәсайлы екен башқарушы, оланың сөзлеріне қабарырға дейшілі. Аның іштәлігіне, музыкасына, аранжировкасына, киімі нешік бұла, ұтларын нешік бұла, паттастон көрі. Бұтынсын қабарырға дейш. Әйме, мұның ішін, ну, әйтәсін, әйтәлер қазір бұны түрмекен, өзіңе контрол бұларға дейшілі. А қазір бұл қызғанышқа қаршы, ондай нәрсе жоқ, ұят деген нәрсе, кішіге ұқсастыруға керек. Мені нешікті болса, ниндегіне нешікті болса да, ақша көп төлеселер, құт башқан етем, құт ұтырып жерлейм, құт басып жерлейм, құт жатып жерлейм. Ну, олай ярамай бейтін. Мені сіз айтып кеттігіз, әрсізлер деп, ғадетті бейт толанты күшілерінің көбісі, олар бейт тыйнақ болалар. Тәрбиені. Олар тәрбиелі, олар отлығы күші башына басып қойадыр өтерге, оларының башына да келмей. Сәхнаға көбірек әрсізлер мен әдебе етік шын мағнасында. Әміне бұл талантлы күшілеріні бәлкі сәхнаға
үткерге, оларны зотып бери тұрған, біз айтағыз бүгінкінде, продюсерлер мәктәбі бәлкі бізге жетмейді. Әлбетті, бік дұрыс фикір. Ол қазір продюсерлер, пиар деген нәрсе бар енді қазір әйімі. Оны әзірлеу, Аллаға шықыр, ұқыта башладылар. Ләкін әлі бізді аны нықтылап, әйбетлеп, аңнау йоқ. Продюсерсіз қазір бір нәрсе дәшіліп болмай. Сіз әйттіңіз, олар бік тинақ. Тинақ кіші, ол қоя барырға, қоя афиша шығарырға, білмей бірсіне. Ашуан құл продюсер. Әлік ол администратор дейірләрі бұтымында бітінісі. Продюсер ол режиссер да, аранжер өпшекта ол бітінісін үшлей. Жерші келіп жерлей да, мәселен, қойтып кейті бітін үшіне продюсер үшлей. Міне оны оңар үшін үшініп та, Мәскөйді бірнеше ұқу үртінде оны ұқыталар. Менімше бізді де оңды мәне шулық федерал университетті дейсің мәне, мәдәниет институтында дейсің мәне, ол ұқу мәне ол қынларын ұқыту бұларға тейшілі. Ондан башқа болмай. Яқшы продюсерлер білен башқарған артистларымызды білеміз, білеміз бізінде. Олар бек зұр оңышларға ерішелер. Міне мен Филюс алық, продюсері бары, Рифат әйті әйімі. Хам олар, месалар бі көп кетіріге бұла. Міне, мұндан бірінші ел әлік, сізінің де қотнашта болған бір түгерек үстелді, енді мәрхум продюсер, журналист Илфак Шихапов заманы нендей жері, шындай, қар заманның өз жері, қаз жерінің өз тамашашысы, тыңлаушысы бар деген. Әміне бүгінгі күнде исәліниклерін беріп, Әлфи апа, Илхам абиларын тілесе қойсы татар ауылына концерт білән жіберсек, оларға 40-50-ден артық күші келмеске де мүмкін деп еткен болған. Ұлты көрек үстелді. Әміне бұл сүзлерді не дейдір қақлық бар түгіл мі? Бар мағанда? Ну, әлбетті бар. Мәселен, Қәр бір заманның өзінің жүрі бар, мәселен, совет вақытында біз совет жүрларын жүрлейдіреміз. Сайдашовның жүрлары, олар мұна, ұрыс Дунаевский жүрлары, айым Сайдашов, ол заман ша жүр, әлбәтті. Анда тегі сирина десең ма, анда бам десең ма, нендер колхозлар тізу, суғыш вақыты, Қәр бір, ол шулай бұларға тиісті ол. Айынды Илхам Шакир білен Әлфия Абзалова турында сөз болса, мұнда бітіней бітен нәрсе. Оларының бит, олар дұхи бейік кішілер. Оларға афиша да керек ме, продюсер да керек ме. Ондайлар біздің бір өйкі үші өгіне олы. Қыз олар миллионға бір бұла, айме. Шуңа көрі олар, мұна бүгін әйті әлі сен Илхам Шакиров келеді бір әйінде ауылда олы. Онда ол ауылдан тұғыр, күш ауылдан келешекілер. Онда шығырым тұлы кіші болашақ. Онсы да бар мұна. А продюсер кере, ол яш талантлы мұна юлға, эстрада юлына бастыру, ол бік зұр вазифа менімше. Мұна бүгінгі күнде біз енді дәулет юғарылығында, президент дәрежесінде татар музыка сәнғатын үстіру турында сөз алып бара башладық. Бұл хақта дәулет советінің профилі комитетінде да шығыш жасадылар, онда да бәхәстер болды. Сіз аның бойынша енді хабардардар. Онда көтерілген мына мәселелерден біздің музыка театрын болдыру республикада шул хақта сөз барай ма. Музыка ұйын құралдары фабрикасын тұрғызу, һәм ағаш тынлы ұйын құралдары оркестрін болдыру турында да сөз барды. Сіз бұларны тұрмышқа ошатырған мақсатлар деп ойлайсыз ма? Әлбетті. Һәм не дәрежеде керек олар бүгінгінде? Ну, мәселен, музыка театры. Яшлар музыка театры. Яңа жанрлар барлыққа керек. Міне заманында біздің бары музыка драмасы деп ізіне Сайдашов башлап жіберген, шул хатлы халық яратып тыңнады аны. Анларсын опера жанры келіп шықты, балет келіп шықты, театр дайындай ме? Әләкін әлі бит әлі яңа бар, мюзикл деп ізі ме? Апереттілер, әйме, жіңіл музыка. Міне, олар, ол яшылар үшін язылған білді. Міне, аңа мисал етіп, біне бірінші Алтын Қазан, әйме, Қара Пулат, яңа жанрлар бит олар, Елмир Низамовтың, әйме, халық бік яратып қарай. Ләкін театрымыз йоқ. Біздің Қазан Дәулет консерваториясында опера студиясы бар. Міне, яңа язған композиторлары біз, яңа әсерлерін біз шында сынап қарай біз. Ан башқарушылары біз бар, Аллаға шүкір, оркестрда бар. Бина бізді енді әзгіне болса да бар. Ләкін хүкуметті біз әзгіне болса да ердем итсе бізге, бұл үйінәлішті жүріп шығар едік, меніңше.
Мне мансонглашла. А и кинчестим не так бигзур мине буршитыган нерсе халык уйн кралар. Айе. Шинки дурснейт кенде мин инспектор кеннешип карим. Бүтүн халык тада бар ол. Казакнын узинин оркестрлары бар, якутныкы бар, калмыкныкы бар, татарныкы жок. Али мини де. Да биздин фольклор уйн кралар ансамбли ол. Ол бит башка юм. Хазир милли уйын қараларында башқару бір ансамблі или оркестр бұларға деш ойырым. Русынықы бар бет бізді, Анатолий Иван Шутиктің. Русынықы бар. Анисеп татарынықы болмасқа деш ол. Міне Айдар Фазрахманов жетекшілігінде фольклор халық ижаты ансамблі, дәулет ансамблі. Онда бар инструментал түркім. Анда думбра да бар, саз да бар, кылкубуз да бар, кубуз да бар, гармон да бар, курай да бар, Аллага шүкүр. Лекин ул бит көбүрөөк анда айрым номерлар менен сирек чыгалар, алар бийүүгө, инде жырга, дисиңме, хорго. Улайым юлаларга, фольклорго. Аларга жардам ителер. Ну, айрым анарсын битер. Яны чиста классик формасын сиз көз алысыз. Ну, албетте. Уйкуралар ансамбли. Мен бит мен карап жирим, казаклар ничек болган. Алардын шул думбра гана болган бит. Лекин алар аны оркестр итип иштерлер. Өзбеклердин да шулай, азербайжандар да шулай. Бүтүн халыкларыныкы бар. Биздин да 100ге 100ден артык татар халык уйын куралар болгон. Галимдер муну билелер, ишлейлер, Аллага шүкүр. Лекин аны ишлер үчүн мына фабрика ашырыбыз. Бик эбет фикир. Мына президентибиз жабышкан экен, ул жүрүп чыгачак менимче. Чинки биздин ул уже керек экенин сезилип тура. Ну, Сагыт абы, биз фабриканы ашырбыз да, ул бит уйын куралары, алар бит сирек уйын куралары бар, алар бит деген масса көлөм таралуу алмаска да мүмкүн. Анын иктисади жактан ул өсүп кете алар мекен? Ул уйын куралары битинде көпмө гана керек маселен? Көпмө гана киши уйнар анда? Өсүп кетешек. Мына русларда бар домра дейлер, эйме? Анын тарыхын сүйлөсөм бик узак керек, эйме? Заманында элек скоморохлар шу домрада уйнаган икен. И патша аны аларны кууп инструменттерин жандырып бүтүрө да ул инструмент жугала. Бир вакытта Андреев 19-19 ғасырдын акырында муну яңадан кайтара да хазыр бүтүн Россияда Советтер Союзунда ушу домурда уйнайлар. Лекин уйлап карасак скоморохлар ул уйын куралында уйнамаганнар, ул уйлап чыгарылган уйын куралы домуру. Мандалина менен скрипканы кушканда ул мына ушу русныкы болгон деп айтканда ул фикир кетти. Бизде алай түгел биздин думбралар, сазларыбыз Аллага шүкүр болгон. Аны музыка мектебинде, музыка училищесинде, жогору окуу йурттарында окутуу мына ушу системасын иштесек мага ихтияж көп болушат. Мына бүгүнкү күндө ялышмасам башкырттар курайны өздөрүнүн милли уюн куралдары этип таанып, ничектир алар аны тиркедилерме бирин этип жасадылар. Башкырт курайы. Мына бизде татарда биздин уюн куралыбыз барбы бренд буларак. Мына бу шын татар музыка уюн куралы деп айтырга. Ну, мына мунун турунда узак сүйлөшүргө була, бир тапшырууда жетмес иде. Нерсе ул курай? Ул сыбызгы, эйме? Ул бүтүн халыкларда да бар. Татарда да бар, русларнын ал свирель деп аталат инде, грузиндарда да бар, азербайжандарда бар, эми бүтүн халыкта да бар ул. Лекин анын башкаруу эмне манерасы, тавыш чыгаруу бүтүн жерде шулук түрлүү эми. Алар лекин мына ушул гармон да шулай ул. Гармон ул кая барсаң да гармон ул. Лекин ар бир халык өзүнүн жырларын башкарууна жайландырып иштей уланы. Мына башкырттар иштедилер өзүнчө узун курай эми. Бизде де бар андай курай, нугай курай дейбиз инде биз. Анда биз тил кыстырып ойнойбуз эми. Башкыртлар, ну, мына алар жараталар аны курайны. Бизде менин мага калса мына биздин хазирги вакытта эң жараткан инструмент итальян гармон. Халкыбыз бик жаратып жүрөт. Ну, бар ул итальяндардан. Ну, мына чыккан бит. Айтып, алай билесизми? Ул бит ул анда Италияда түгел, ул Австрияда, Германияда, шундан барлыкка келген инде ул заманында, эми. Лекин бит хазыр ул бүтүн дүйнөгө таанылган. Кыняк Америкага карасыңбы, кая гана барсаң да, ул мына хазыр баян нерсе ул баян? Шул гармон, лекин камиллаштырылган. Камиллаштырылган уюн куралы. Шуңа күрә, яны без Италияны үзебездин ничектер татар киләрне жайландырып эшләнгән. Милли уйын куралы дип. Албетте, руслар бир төрлү Кавказда ул, бир төрлү экинчи төрлү. Шул гармон ул, лекин алар өзләренең җырларын башкарга. Менә Саратов
Сарафта такмаклар бик кишилер. Алар үзләренчә менә яса җайлап эшлиләр. Левинский дибез әйме. Алар һәрбер Орловский кая барсаң үзенең гармоны. Марийларда да шул ул бөтен җирдә дә бар. Аны шулай итеп алар үзгәстерәләр, үзгәртәләр үзенең җырларын җайлаштырып. Менә Сагыт абый, без бүгенге көндә тагын күпчеләрне лә торган темаларның берсе татар сәнгатен, эстрадасын, татар музыкасын дөнья масштабына чыгару, дөнья күләмендә яңгырату. Яшерин батырын түгел, әле безне еш кына чит илләргә чыкса, һаман шул казаклар белән бутыйлар. Әмә Татарстан дигә Казакстан диләр. Менә бу ни дәрәҗәдә мөһим дөнья масштабына безнең чыгу? Һәм бу ни дәрәҗәдә мөмкин эш? Бәлки безгә әле күшебезне Россия масштабында үзебезне танытуга басым ясара кирәк түгелме? Ну, без теге үзебезнең менә шушы Казаныбызда Татарстандагына теге үзебезнең музыканы уйнап яшәү дөрес түгел бит инде ул. Безне белергә тиешләр. Беләләр дә, Аллага шөкер. Менә мин уйлап утырам, сез бу сорау биргәчен. Мәсәлән, Шүрәле балеты, Аллага шөкер, чит илләрдә бик күп башкарылган. Хәзер біздің анда ол Мари театрында, Мариинский театр дейміз. Ол бит большой театрда да болған. Анарсын Жихановның симфоник әсерлері түрлі иллерде башқарыла. Хәзір біне, мәселен, Эмир Низамовның, аның симфоник әсерлері бік көп башқарылалар. Рашид Калимуллинның әсерлері бік көп иллерде башқарыла, Аллаға шүкір. Айынды біздің мына иҗат фольклор ансамбль дибез Айдар Фазарахман. Ул чит илдән кайтканы да юк, әле күптә түгел менә Арабстанда булып кайттылар. Шул хатлы матур фестиваль, аны Инстаграмда карыйбыз бит инде без контактларда, әйме? Вот, сине без Аллага шөкер, Җирхан бию ансамбль чыгамы. Халык бик яхшы кабул итә безнең Аллага шөкер. Менә Шагимуратовны Әлбиен әйтик әле. Ул әйткәне бар, без аны, ул бездә аның беренче укучысы бар, без инде сөйләшәбез. Ул һәрбер концерттан ничектер булса татар җырын башкарырга тырышамын ди. Татар җырын башкаймын. Шул ук тәфтиләү дисем һәм башка. Монда безнең кирәк ниндидер менә теләк. Менә Рәшит Калибуллин Аллага шөкер төрле фестивальләр оештырып йөри. Ул хәзер Россиянең композитор берлегенең җитәкчесе булгачтан, анда кая гына барсаң да әле күптән түгел Көньяк Америкада фестиваль булды, Германияда булды, татар композиторларның әсәрләрен башкаралар. Монда ниндидер үзенчә безнең шәйткәсез продюсер кызман кеше кирәк, әлбәттә. Пропаганда алдан бара торган. Әйе, менә Сладковский барды да Монакога барып, раз Эльмир Низамовның әсәрен башкарды. Аңа бит кемдә кишләп кушмаган, ул аның теләге булган, димәк. Әйе. Шуңа күрә. Монда кирәк ниндидер бер шундый менә продюсер кызман кеше. Менә сез зак еллар җитәкләгән татар музыкасы факультеты, кафедрасы 90-нчы еллардан ашылган дип әйттек бит инде без. Менә анда Идел буе халыкларының борынгы көйләрен, борынгы уен коралларын сез бит инде өйрәндегез, әйме, өйрәнәсез бүгенге көндә дә. Менә сез тәрбияләгән белгечләргә дип әйтик, бүгенге көндә ихтияҗ ни дәрәҗәдә? Бик күп. Беләсезме, алар беренче курста, икенче курста укыйлар, әйме? Аларны Тегіз, мұнда кел, мұнда кел, мұнда шақыр. Да, ертіп, олар, қызғанышқа олар бір әс алабыз, екі іш, бір курста. Бір курста. Айым, нәк жет, 10-12 кіші барлыққа өке, оқилар алар біздің. Барсы да үшлер бар, Аллаға шүкір. Қояғына бір мәншікке дейсің маңында, мәктәплер, дәтірлі, фольклор, ансамбльлер ұйыштыралар. Қазір халық суған, балалар рәхәтләнеп, мінәжәтләр, бәйітләрне уйнайлар, думбыраларда уйнайлар. Анда біздің энтузиастларыбыз бар, Аллаға шүкір, менә Лилия Сарбарова біздің анда хәзер жетекші, аның фольклор ансамбль. Геннадий Макаров, енді ол біздің фанатик үзәйме. Ол, хәм қояғына барсаң да, олар үшлер, үш табалар, әлі жетмей олар бізға. Мен әлі біз жыл сайын сұрайым, көбірек бергіз әлі бізге Мәскеуден енді. Квотаны. Аллаға шүкір. Міне, керек, неше ел бит ол біздің ол болмағаны. Бәйітлер, міне жер, түрлі елалар үйрену, түрлі жырлар үйрену. Әлі, міне, бір қызық мисал. Пензаға бардылар экспедиция білен. Ел сайын бір түрлі экспедицияға жүрілер. Әбілер, жүрлілер, әпіпе.
Инде пипа болсын, пипа бит бізін. Олар өздерінің пипасы бар екенінде. Мен бит әлі біз шында бармасақ аны білмейдік. Аллаға шүкір, бұлар бұл үш тұқтай алмашақ. Иқтияз ұр. Сағит абы, мен шындай күрліп тұрған факультетіні сіз бік зақ йыллар жетекілегеннен соң, үстілігіз білен қолдырып кеттігіз бұғай. Ну, білесіз мен, мұнда бар, менің бір яшымда бар біз енді. Қазір 80-ге жетіп дегенде, әйме, азырақ қиын үшілеуі. Аны менің бір ұқытуы да бар. Анарсын факультеттінде жетекші, ол бір қиын үш, қатлаулы үш. Өтін ұшыл, мен әшуші үшіне үшілеу. Мен ойладым, лучше мен ұқытушы болып қалайым. Нешіктір бір алмаш керек. Ешлер керек? Ешлер. Мен біздің қазір еш сар бар, оны қойдық Аллаға шүкір. Ол кандидат. Өзінің ансамблі бар. Ол қояғана барса да лауреат болалар. Олар біздің езірілер бік яқшы башқаралар. Бәлкі ол дұрыс жолда бара. Бәлкі яңа еш. Білгіш келіп шығар әлі келешекте. Бір орындағына көп еллар шылыға ярамай. Рататшы деген нәрсе боларға дейсіне бөлімі. Сізіні бейті заманында Ленинградта әлі вузда, 4-ші курста оқыған вақытта Нәжіп Жиханов өзі консерваторияға шықа шақырып ала. Сізіні ол нендей перспективалар білен, нендей үмітлер білен бірге қойтар алды? Сізінің тілек бар еді ма Қазанға қойтырға? Дүршеткенде юғ Өзі біздің туған яққа қойту бар е планда, ләкен менің юнәліш екінші түрлі е. Мен Ленинградта бір танылған шақыз едемінде, мақтан да болмасын, татар яшләрін жиыштырып, сабантуйлар ұйыштырып, түрлік концерттар ұйыштырып, олардың сәңгәр жетекші болып жүрдім мен. Онда мені әйтіп кетсәк, Сара Садықованың сәңгісі Разия. Линар Садриев бар әлі режиссер, күшіме театрда шәді ол Тенсюрінде көп елар. Ол театр юнәлішін алып барды. Бүйі сәнғатын Рүстем Садықов, ол Разияның, Сара Садықовның племянегі олайында емен. Шуна көрі, анда Сайрапа, ол Рияхиннар білен Мәскөу консерваториясын ұқыған қызған, ол Киевға шығып Ленинградқа барады, бүтін жүрселар білен үшілейді. Шынды жұр білгішілер үшілерділер. Онда бік яқшы үш барады ей біздің. Яғы сізінің анда тамыр жәйіп келеген күші. Қорыбыз бар ей біздің. Анарсын мені музыка үшілістерін ұқытырға ашырлар. Сен қазір мұнда мәдениет институтында шыларға тиеш, консерваторияда шыларға тиеш күші деп мен айттылар. Анарсын Якутияға опера театрында дирижер болып барасың. Менің түгі қиял дирижер болып, симфоник оркестр білен үшіліп, опера театр білен үшілерге менің шынды қиял бар е. Әлі бөдің мәдениет министрлігіна мен қатта келді. Опера режиссері боласығыз кесе, онда біздің опера режиссері кафе. Біздің бітәлі қазіргі қатты татарлардан опера режиссері ек. Онда яңа факультет ашылды. Кірәсігіз келемі. Ну, мен мен шол бір юнәліштен бардым, мен де тайып алмайым менде, шолай деп қалайым. И, әлбәтті Қазанға келу, бұл менің тұрмышыны бітірейін. Сізге әнінде олтын таулар уақыты айттілерсің Қазанда, шынды ұфықлар ашыла тұрып, сіздің профессионал яқтан деп айтек, Петербургта. Ну, енді емес шол. Ама олар оқланды мысың? Квартир береміз, тігісін береміз, мысын береміз. Ләкен, әлбәтті, яғни үмітлер оқланмады? Білесіз мі, мен ауылда өскен тыйнақ қына малай, мұнда, білесіз мі, сәнғатта бар тегі біз көрмей тұрған нәрселер. Онда суыш бар ауыл, театрда да. Мені мен театр режиссері риза болмадым. Театрыны тұрмышын көрсең, онда бік күшті характер болырға дейіш. Менде ондай нәрсе жоқ. Мен қуарым, мұнда да шулай. Кетіріп берділер 22 студент отнасына. 44 сағат бұла бетіл отнасына, емі 2-3 сағат болса. Какой мұнда ижат үшімінде, күні түні қарбысына программы түзірге керек. Мұнда конвейер сіздің кеттіңді. Қызғанышқа. Қызғанышқа. И шуңа көрі тұра бара мен күнігіп кеттім әлбетті. Хәм өзімнің юнәлішім ұқыту болды. Ұқыту үші бек қатлы ол Сәхнәге шығада жүрші жүрлі әкім аны әзірлеген. Ойын құралында ойны, кімен аны білмейлерді. Шолай. Тренер шетті қолы. Мен әмін
Ильхам Шакиров нишеп ул сынгы елға хатлы хазыр да шығып жырлай ола ол. Шынки ул училищеда оқыған, консерваторияда оқыған. Аның школысы бар. А кой бір кіші бір 5-6 жер жырлый да сақырдан кетер, тоғышы йоқ. Школысы йоқ. Білесіз ме? Міне бізде де солай. Хазыр менім уже тегі оқушыларым тегі бала кібік бұлдылы алар мен. Олардың оңшылары менім өзімнің кібік көңілер рахат болып кетер. Хазыр көнеге башлады менде, көнекті менде, Аллаға шүкір хазыр. Шол елдан сөк көріктек. Ай, ну, көп еллар ұзайсын көріктек, Аллаға шүкір. Сіз бит дирижер. Қызғанышқа, деп айтабыз енді, жыршы болар үшін профессионал білімнің мүхімлігі бүгін шүк астында, шолай бит. Оқым ішеда жыршы боларға мүмкін деген, енді қазір фәлсәфе есі. Жыршы түгі Ильхам абай әйтмесе, жырлаушы. Жырлаушы. Жырлаушы, айы. Әміне дирижер болар үшін, Құдай берген талант сәлеттен тұш, оқым іше мүмкін түгілдір. Ондай уникумлар жоқтыр әлі дирижерлар, оқым ішеғына табиғат берген сәләті білен оркестрлардан идара етушілер деп айтайық. Ол бет бірнеше тауышыны айыра білерге тиіш. Шолық көп тауышылар арасында шоларының гармониясын ішітіп, олардың гармониялы яңғырашын тудырға тиішлікші дирижер. Міне ондай талантларыны нешік ашықларға, нешік көріп аларға, сізіне нешік бұл сәләтіңізді көріп алдылар? Бұл музыка үлкесінде дирижер ең қатлаулы өнер, менімше. Ол бит оркестрдің бүтін ойын құраларында ойнай білерге тиіші. Әзгіне болса да, оның алымнарын білерге тиіші. Оның ішіту сәләті боларға тиісті. Ішітмесе ол бір нәрсе шейді. Анарсын, мына біз оның боларға тиісті волевой сондай. Тегі бүтін ес кішілік оркестрді өзіңнің артына алып баруға керек бит. Әйе. Оның үшін тегі, әй, ғафу етесіз, басқармасыз мекен дейді, бұлмай бит. Нұрас үшін онда... Нық командир? Командир боларға тиісті. Шоңа көре бұл бек қатлулы хынар. Мұның үшін, әлікі, мұна совет вақытында екі тақпыр консерваторды оқырға керек. Башта бір ойын құралында, мәселен, скрипкада мәдесімандай недереймі, анарсыңына дирижерға алалары. Бұлай дирижерға кіріп болмай. Қазір ол нешіктір алмашынды бітті, шоңа көрі дирижерлар бек сирек біздің барлыққа келе баштадылар. Әлбәтті, мені менім енді 150 ләп оқушым барлыққа. Әлер, ләкен олар арасында, олар арасында шын зұр түгі дирижерлар болған бір, ну, бір бармақ, мына шолай, ең кішілері болай, қалғанлары шол оқытушы болып, қойадыр башқа қынар білән кетмейлерін, ләкен музыка үлкесінде, ләкен дирижерлар болып, сәхнеге әркес білән жетекшілік ету андайлар жоқ. Штучный товар. Мене біз көп тауыш турында сөйледік, русша айтсақ енді многоголосие, айы ма? Мәселен, ол бет шолық русларда, шолық крашын татарларында көп тауышқа жырлау, оларының нешіктер мына қонында бар. Олар бір отырған келеш, оларына үйретесі де жоқ, олар 2-3 тауышқа рахатландырып жырлап кетуге мүмкіндер. Бізде татарда ондай көрініш, ондай традиция жоқ. Не үшін ол бізде жоқ? Мәселен, орысларда бар. Бұл нәрседен келе? Ол әлікіден келген ұжы ғырып тіге менталитет, дилер мен дейме. Мәне біздің шарық иллерінден, біз бүт сөтке мұсылман күшілер әйме, одноголосия дей біздің бір тауыш білен жырлау әйме. Ки ең бірінші орында тұра. А оларының көп тауышлы башқару, ұсталығы, ол енді мүңіліген жыл болмаса да, езілеген жыл келген традиция бар. Әбізді ол дұрыс, мұна Мансур Музафаров, мұзымхан башқа композиторлар, хор үшін әсерлер үшкерткені бар көп тауышқа. Лекен мұның үшін бік зұр ұсталық керек. Оларының үшкерткен әсерлері мұна қазір ансамблінің, дәулет ансамблінің тұрнасаң, шыннан да шолай болған кібікті тиіла. Лекен бізді ол ғадет болмаған. Бар ол. Мәселен, аланың қазір бұнда музыка білгесі туында сейлеу қиын, интервалларыны дұрыс біліп үшіләсең, квинта десең, квартанда, терциялар әзірек болған бізді әйімі. Ну, ол бек қатлаулы нәрсе ол. Ну, бүтін күші бет бір түрлі жыларға тиісті ғой. Африкада бір түрлі, Америкада бір түрлі, татарларда бір түрлі,
Крестьянарда, Нагайбакларда, Бертерле, Шлевит, Урстарда, Бертерле, Грузиннарда, Ларриндел. Тумуштан Кириаул, Улбитур Шурун, тогда она сотрудничала с Криген Шулей, был рада Тиштеру. Манда миллиятнинг ниндидермена менталитеті характерна да бейлту шағылмай ма анда күйлерді? Әлбетті, кішілеп бізіне көп таушылы жырлар жырлап, мина мен конкурсларда жүрілерді бек көп ұтырам, айме. Тұрнап ұтырам, ниндір жетекші, жәнәсі мен заманша дейіп, дұрт біш таушқа татар жырын жырлайлар. Ну, бізіне кәтігілінді ол шеттігі, білесіз мі? Яғни біздің... Бұтан күшінің кейімін кейген көбік болады. Яғни біздің жырлар көп тауышқа ярақлашмаған. Ну, аны әйбәтлеп, матур етіп үшілесең бұла. Ләкін аның үшін Мұзафаров бұлдырға керек. Шулай сізді, Фәйзи енді. Шуға көре, ну, шулай біздің ғырып ғадатып шулай болғасын неше тіргейтаны. Сағит ағы, сіз мені... Россия, Татарстан көлемінде бик көп конкурсларының жүри составында жүри ағзасы, хүкімдары, қайбір конкурсларын өзегіз үйіштірасыз шулық ойнағыз гармоннар, мәселен, Татар маңы, Файзулла Тойышев есіміндегі гармоншылар конкурсы. Татар маңына келсек, мен қолымда 2010 жылда жазылған сіздің бір мақалаңыз келіп кірген еді. Шунда сіз айтқансыз, бұл конкурс, татар маңы конкурсы, бүгінгі татар эстрадысына альтернатива боларақ ұйыштырылған конкурс деп. Қазір енді мен келесі жылға алла бұйырса татар маңына... 10-ші тапқыр бұла. 10-ші тапқыр, 10-ші жылы, юбилей жылы, ей ме? Міне шушы шыр ішінде ол эстрадыға альтернатива бола алды ма? Міне конкурслар дегенде, шул хәр бір конкурстың өзінің мақсаты бұла. Бізде бит Лакапов конкурсы бар, татар жүрі, анда жүр Сайдашев конкурсы бар, Яхин конкурсы бар, алар бік көп. Бұлсын ол бігі әйбәт. Хәр бір конкурстың өзінің жүрінәлісі. Міне, мәселен, мені қалса, татар маңының бірінші, ең бірінші, ол біздің татар халқыбызның жәухәрлерін сақлау, барлау. Хәм татар композиторларының әсерлерін жоғалтмасын үшін сәхнеге қойтару. Қызғанышқа қоршы, мені көпкіне эстрада концертларында ұтырасың, бір татар композитор әсерлерін башқармаушы артистларымыз бар біздің. Бір өдей. Бір татар халқын жырламайлар көпкіне эстрада концертінде қазіргі заманда. Мені шуңа көре, білсіннәр, көрсіннәр біздің жоғарларымыз, мені деген жырларымыз бар, композиторларымыз бар, дейшіл, ешті, мен әлбетті ештірушы дүгірінде ол, мен жүрі ағзасы. Нарсын тағы екінші мені бір ұқытушы боларақ, біз мұнда біт еш башқарушылар. Хәр бір конкурста менің бірінші ұлым, бұ бала бізге ұқырға кірі алыр ма? Аның келешегі нешік. Талант болса, аны шақырып алып, консультациялар беріп, ұлым бар, мұна ұзы көшірішіне, кел консерваторияға, ұқырға дейіп, оларының жоғалтмасқа керек. Көп мұ талант жоғалып бітті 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 көрмеші қалып, әйме? Ауылларда, десім, бігірек, ауыл жерінде бі көп талантлары бас. Шит үлді, шит орындарда ешуші, шәхірлерді ешушілер. Міне, аларының барлау, ол бі тұр, түп мақсатларын бірсі. Сағайт абы, міне, сізнің жетекілеген заманында факультетта, деп әйтек, аларының сізнің фондығызда, яғашмасам, 20 мінге яқын, міне, бұ бұрынғы жырлар фонограммалар сақлана. Бар. Олар мені не дәрежеде оларыны тамашашыға шығарға мүмкін оларыны? Олар қиметке ие ме? Әлейінде олар мені тарихқа, архивқа кіріп қалған, шында ғымырлік материал болып қана сақланым етамын. Бұл біздің алтын фонды біз. Әлбетті біз түрлі экспедицияларға барып, язмаларын алып қайтып, архивқатты ташыласақ, біз бек зұқ ұнақлы күші болыр едік. Олар шуларға негізленіп, біздің көп күнә китапларымыз, язмаларымыз ел сайын шығып тұра. Ел сайын шығып тұра, Аллаға шүкір. Астырхан татарлары десең мі, анда Мамадыш яқларынықы десең мі, Мишерлер десең мі, анда Аллаға шүкір. Ол гіл шығып тұра біздің. Бәйітлер, мінәжетлер. Міне біздің хитмет нәрседе тұра. Яздыңына түгіл біт ол. Міне әбилер, бабайлар нешік башқарған,
шулай сақларға тиіс. Музейда кібік. Міне, музейда қорайсың, шеріп біткен бір тош. Ол шүкіш болған мәселен әйме. Аны біт, дегі, бірінде режиссер десе мүй художник кеше, оланы жалтыра та башлай, өткін ней башлай, жоқ, алай түгіл ол. Ол ішік табылған шул қалетті. Шулай боларға тиіш. Міне, ол біздің жевхары біз. Алтынабыз. Әйме? Ол фондтан біздің сәхнеге шыққан жырларымыз бар мы? Шығалар ма? Аллах ашқыр, бар. Кімдер шығар аларын? Бүгінгінде шоу фольклор ансамбльдер ма? Біздің мына шушы жыршыларымыз, ансамбль жетекшілері болып шыға бетінде. Олар өздерінің ішінде, мына мәселені көз алдына кетірем, Лейсен Хафизова. Оның мектепте 4-5 ансамбль бар. Олар бүтінсі шушында жазып алып қойған сәрелерін басқаралар. Ондайлар бүйкі бір мәншік. Бір мәншік тәміне біздің Геннадий Макаров жетекшілген экспедиция оған. Олар барсы да шуында башқаралар. Оларын репертуарын түп репертуары шулар бұлалар. Ондай мисаларын көп кетерге бұл, Аллаға шүкір. Сағыт абай айтық зағын, мені тотар композиторы, тотар композиторы болыр үшін, тотар шәкілер языр үшін күші бары тек мені тотар милетінден болырға тиіш мі? Мен мені Александр Куличаровның мұнда көз алында тұтам. Әлі бұл біздің біргіне ескерме әмі? Йоқ. Виноградов бар, Юрий Василий. Алар, ондайлар көп, Юдин бар. Әлекі заманда болған әне. Куличаровның бұл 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 ойрым дей бетірі. Ол бұл шул татарлар білен бірге үскен, ол бәлкі қойандыр Саратовта көрке де болса, бәлкі болмас иде, әлбетті. Ол бұл гармон ше болған, мұнда татар, мұнда татар, мұнда татар, әлбетті нәрсе ұнясын енді ол. Әлбетті татар ше ұни. Бәлкі руслар көп болса, бәлкі олай болмас иде ол. Оңа ұжы қонына сіңе. Ол біздің біреугіне ол. Біреугіне. Ләкін татар композитор болыр үшін әлбетті татарлық керек. Ну, біне біздің татар композитор болыр үшін пентатоникадан қоя кетесің. Ол пентатоника, ол біздің татарлығымыздың білгесі көрсәт кіші. Білгесі, әлбетті. Кавказа аларын өзілерінің лат дібізінді біз әйме. Қояғына барсаң да өзінің бір әйе бар. Көрсәт кіші әйме. Бізді пентатоника шуңа негізіленіп үшленесің. Ләкін шулай да, қазір заман шарақ гармониялар, бізеулер үшләп, аны интернационалі итір еді. Міне, мәселен, Хачатурян бар бізің совет композитор, әрмен бітінді ол. Аның Спартак балеті бүтін дүнияға бара. Ләкін, жүндіктеп тұңласаң, әрменлігі сезілі. Ләкін, аны біздікі дей әрмен бітінсі. Шулайық, міне, Низамов, ол заман шаяза. София Ғубайдуллина да тотарлық сезілі ме? Оның бірінші елларда ижат етіқан әсерлері, аныңдары шынды бір әсәлі бар, татар фольклорына негізденіп, домыра ішін сүйі таязған. Оны біздікілер ұқшылар башқаралар, анда сезілі, анда. Ләкін ол біт яңа юнәлісімін, музыкада түрлі біна, романтик, классизизм, реализм, анда емі, анда аварган, авангард. Ол яңа юнәліс, заманшы юнәліске кетті, ол бік қатлы олы музыка әлбетті. Анда фәлсәфе фикірлер, образлар. Ләкін бірінші елларында оның татарлығы сезілдір. Қазір енді ол түгі бүтін дүнияға... Халықлар үшін. Айы, бүтін үшін. Интернационал. Интернационал. Ләкін ол бір қашанда өзінің татарлығынан баштартпай. Келген сайын мен татар, София Әсхатовна өзінің тұрған жерлеріне қарап, ол ұнытмай. Баштартмай, ұшынсы мені күшіндірі әлбетті. Мен татар түгіл деген күші бар. Мені Нұриев келді бізге. Мен татар дейіп, ол ғұрланып әйтәді. Ол біздің консерваторияда репетициялы болды. Иқтап құр келді бітіл қазанға Аллаға. Көргеніміз болды. Өзіңнің милетіңнің жоғатмасқа керек. Ұнытмасқа білмір қашанды. Сағит абай, мені бүгін қазанда татар музыка сәнғаты театр ашылды дей. Хәм сізіне бұл театрының жетекшісі етіп қойдылар дей. Сіз ең бірінші үшіне нәрседен башлар едіңіз? Труппа керек, әлбетті. Труппа. Артистлар, бина керек, ойын құралары керек, еш башқарушылар керек, әлбетті оқша керек, олар ғазарплаты керек бейт. Ең башта ашырылыр алдынан концепциясы болырға тиешілі, әлбетті.
бірнеше сезонға әзірләнілік репертуар болырға тиешілі. Мен болсам, Шулық Сайдашовның бітін музыкал әсерлерін башқарырға қойырым. Жәудет Фәйзенің, онда Музафаровның әсерлері бек көп еталар. Әлі біздің татар композиторлары бізнің сәхне ішін язылған бек көп езілеген әсері башқармаған. Алар сәхне көрмегенлері бар, ондайлар да бар. Айяш композиторлары біз, Аллаға шүкір. Бұл бір Илмир Низамовқына түгіл біздің. Олар бек көп біздің. Ләкін олар сәхне ішін әсерлер қызғанышқа язмайлар. Не ішін? Ну, мен яздым дей, аны қоя қоясын. Қоя қоясын. Мұна симфоник оркестр ұйыстырылды Қазанда 66-шы елінде. Бүтін композитор симфония яза башлады. Шынки олар білелер башқарылашақ. Театр болса, әлбәтті, яш композиторлар башқарылар. Анда Сара Садықовының да әсерлері әлі біздің көп мұ башқарылмаған әсерлері бар, анда біздің. Немен біздің әлі сандығымызда, музыкал сандықта, қолыққа тәғдім итерлік, шимал жетерлік. Балет дейсің мі әлі? Анарсы яш мюзикл. Біздің ана Арашт Каримулин «Крик кукушки» язды ол, опера театрында болды. Ләкін ол башқа бұ яңа жанрда язмады, шынки қоймайлар. Рәшит те языры е, Илмир Низамов енді әлбәт те язашақ, шулық. Башқа композиторлар, олар бит ижады кіші. Шулай. Өзлерін, жимышлерін көрірге тиешілер бит. Әлбәтті. Көріп, халықның бәйесін көрірге, шуның білән илхамланып, тағында ижад итергіш болар еді. Сағит ағы, іштәлікті әңгәмәңіз үшін сізге бек зор рахмет. Шындан да міне, бұ біздің тілеклеріміз, хәм бүгінгі күнде дәулет юғарылығында барған, міне шушы біздің татар милли юғары сәнғәтін тағында яңа басқышқа шығаруда бір итергіш болсайды. Хәм шушы юнәлішті сіздің оқушыларыңыздың, хәм әлбәтте сіздің ижад жимышларыңызды көруге язсын. Рахмет сізге. Амин. Рахмет.